Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүрегімге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады, сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүрегімге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын, өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүрегімде басқа видеоларды қарауды сұраймын, соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халық банк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-ты бір себептермен өшіргіміз келеді, демалғымыз келеді. Мысалы, тіпті шетелге шыққан, қазақтар қайда шетел, өз басым көп шетелге шықпаймын, негізін адам сказка сияқты сөйлегім келеді, бірақ айтпай қояйын. Жалпы WhatsApp-ты өшіргіміз келеді. Ол үшін үш нүктеге басамыз. WhatsApp-тың өзіне емес, жалпы аккаунтыңызды настройкаға кіреміз. Аккаунт дегенге кіреміз. Удалить аккаунт деген бар. Жүз ойланыңыз, себебі ішінде архив, хабарламалар, группалар бәрі өшіп қалады. Сақ болыңыздар, өшірерлердің группалардан да шығып кетесіз автоматты түрде. Сондықтан жүз ойланыңыз. Өшірге өз Қазақстан таңдайсыз, телефон номерін жазасыз, удалить дейсіз. Удаление ваш аккаунт. WhatsApp-тан өшіріп қаласыз түгел. История хабарламаларыңыз түгел өшіріп қалады. Удаление группалардың түгел шығып кетесіз. Кластастар, группаластар, жұмыс деген сияқты группалардан түгел шығып кетесіз. Амал жоқ, қайтадан кіруге тура келеді, егер бір себептермен қайтып кіремін десеңіз WhatsApp-қа. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кіремін. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.